Әзірейлімен алысқан әке әруағы. Таяуда бір кісінің әруақ деген адамдардың ойдан шығарып алғаны дегенін естідім. Қонақта отырған соң дауласуды жөн көрмедім, бірақ сол кісінің сөзі есімнен еш кетпей қойды. Сондықтан әруақтың бар екеніне дәлел болатын өз басымнан өткен оқиғаны Қазақ ТВ арнасының қазақша мистика айдарына жазып отырмын. Егер сол кісі менің осы жазғанымды тыңдап отырса, әруақтың бар екеніне сенер деп үміттенемін. Бұл оқиға осыдан 5 жыл бұрын орын алған еді. Денсаулығым сыр беріп, 2 жыл бойы емхана мен аурухананың есігін тоздырдым. Ақыр соңында дәрігерлер ота жасатпасаңыз болмайды, қатерлі ісікке айналып кетуі мүмкін деген соң ота жасатуға келісімімді бердім. Алдын ала бірнеше анализдерді тапсырдым. Бәрі дәрігерлердің ойындағыдай болса керек, ота жасауға ауруханаға жатқызды. Ауруханада 3 күн жатып, тағы да қосымша тексеруден өттім. 3 күннен соң кешкілікті дәрігерлер келіп, ертең ота жасаймыз, ештеңеден қорықпаңыз, бәрі жақсы болады деп ескертіп кетті. Дәрігердің айтуынша, бұл аса ауыр ота емес, ұзап барса 1,5-2 сағатқа ғана созылуы мүмкін деді. Ота жасайтын күннің алдындағы түні түс көрдім. Түсімде маған ота жасалыпты. Аурухана палатасындағы төсекте жалғыз жатырмын. Маңайымда ешкім жоқ. Мұндағылардың барлығы қайда кеткен деп ойлаймын. Тысқа шықпақ болып, орнымнан тұруға талпындым. Алдымда 2 есік тұр. Қайсысы сыртқа шығаратын есік деп ажырата алмай бөгеліп қалдым. Ал есіктерде жұқа перде тұтылған екен. Қарасам, бірінші есіктің арғы жағында қара киінген, бет аузы тұмшаланған біреу тұр. Ал екінші есіктің арғы жағында ақ киімді ақсақалды кісі тұрды. Ол болса маған, ана қара киінген адамға байқатпай, маған қарай кел деген сияқты. Ақ киінген кісіге бармақ болып бірінші есіктің тұсынан өте бергенімде, қара киінген кісі қолымнан шап беріп ұстап алды да өзіне қарай тартқылай бастады. Байқаймын, есіктің арғы жағы құз. Қара киінген кісі мені жіберер емес, есіктен сүйреп шығарып құзға құлатқысы келеді. Қарсылық көрсетуге де шамам жетпей жатыр. Енді сәл болса құздан құлайын деп тұрмын. Құладым ау деген сәтте екінші есіктің арғы жағында тұрған ақ киімді кісі жүгіріп келді де менің екінші қолымнан ұстап алды. Екеуі мені екі жаққа тартқылап жатыр. Оянып кеттім, таң атып қалыпты, қара терге түсіп жатыр екен. Өз түсімнен өзім шошыдым. Бірден басыма жаман ойлар келді. Мына отадан аман қалу қалмауы белгісіз екен ау деп ойлап жорыдым. Сағат 9-да ота жасайтын бөлмеге алып барды. Соңғы есімде қалғаны бетімді тұмшалап бір аппаратты кигізіп жатқаны. Одан кейін көз алдым тұманданып ұйқыға кеттім. Көзімді ашса, төсегімнің аяқ жағында марқұм әкем тұр. Әке деп орнымнан тұрмақ болдым, бірақ қозғалмай жатырмын. Әкем маған орныңнан қозғалма дегендей ишара танытып, анау естіп қояр дегендей көз қиығымен ар жағына меңзеді. Қарасам, әкемнің арғы жағында есіктен сығалап, түнде түсімде көрген еңгезердей қара киімді кісі тұр екен. Әкем қалықтап жүргенге ұқсайды. Сырғып барып есікті жаппақ болды, бірақ әлгі қара киімді жалма-жан есікке жабысып итеріп ішке кірмек болып жатыр. Мен әкеме көмектесейін деп орнымнан тұрмақ болдым, бірақ тұра алмаймын. Бір кезде қара киімді еңгезердей кісі әкемді ысырды да ішке баса көктеп кірді. Көздегені мен болсам керек, бірақ әкем оны мен жатқан төсекке жібермей онымен алысып жүрді. Көмектесіңдер деп айғайлаймын, бірақ даусым шықпайды. Әкем мен қара киімді кісі әлі алысып жүр. Қанша алысқандарын білмеймін, әйтеуір әкем шаршаған сияқты. Бір кезде қара киімді әкемді буындыра бастады. Сол кезде маған қарап, қазір менің соңымнан ермесең әкеңді өлтіремін деді. Мен әлгіге жалынып, жарайды, тек әкемді өлтіре көрме, оны босат деп жалынып жатырмын. Ол әкемді босатты да мені қолымнан жетектеп есікке қарай беттеді. Әкем әлі есін толықтай жия алмай жатса да, тоқта, оған ерме, кейін қайт деп айқайлады. Ол кезде біз есікке де жеткенбіз. Есіктен қарасам, арғы жағы қос. Әлгі қара киімді кісі мені қолымнан ұстап төменге қарай секірді. Сол кезде әкем тоқта деп секіріп келіп мені ұстап қалды да
Қара емді кісі құздан төменге қарай құлап бара жатты. Көзімді ашсам, аурухана палатасында жатырмын. Жанымда інімнің әйелі отыр. Көзімді ашқанымды көріп, «О, оянды» деп айқайлап, дәлізге шығып кетіп, артынша қайта кірді. Оның соңынан екі дәрігер мен медбике кіріп келді. Келе сала дәрігер тамырымның соғысын тексеріп жатыр. Бірі сөзге тартып, өзімді қалай сезініп жатқанымды сұраумен әлек. Мен аузымды жыбырлатып, ақырын ғана «жақсы» деп жауап қайтардым. Менің сөйлегенімді естіген соң, дәрігерлердің жүзіне күлкі үйірілді. Медбике бірдеңгелерді тапсырып жатты. Ал келінім болса, ебіл-дебіл жылап жүр. Ота жасар алдында көрген түсім дәл келіпті. Кейін білдім. Отадан кейін мен 9 сағат оянбай, өлім мен өмір арасында жатыппын. Ауруханадан шыққан соң, Алла жолына ас беріп, үйге молда шақыртып, Құран оқыттым. Сол кезде өлім мен өмір арасында жатқан кезімде көргенін барлығын айтып бердім. Молда, Алла қолдап, әкеңіздің әруағы сізді ажалдан арашалап қалған екен деді. Қайран әке. О дүниеде жатса да, мені аман алып қалу үшін 9 сағат бойы ажалмен алысқан екен. Мағриба, Алматы қаласы. Қарадам. Тылсым дүние. Осы бір қарадаммен дос болғаныма 10 жылдың жүзі болды. Күндіз аса көп көріне бермейді. Қасымда адам болса, ананда жерде тұрады. Жақындамайды. Көзімнің қиығымен көріп отырамын. Ал ешкім жоқ болса, қасыма келіп алады. Ал түнде мұнайтуының өзі қорқынышты. Көзім ілініп кетсе болды, үстіме мініп отырып алады да, буындырады. Содан тынысым тарылып, жандармен жанталасып жатамын. Қарудан қорқады дегенге, соңғы уақытта жастығымның астына пышақ қойып жататын болдым. Бастапқы күндері біраз тынышталып қалды да, ұйқымда жөнделе бастады. Бір күні аяғымды біреу тартып қалғандай болып, шошып ояндым. Қарасам, жастығымның астындағы пышақ дәл жүрек тұсымда ауада қалықтап тұр. Ешкім көрінбейді. Бірақ жүрегіме нұсқалаған пышақ сәл қозғалсам аямай осып түсірдей. Қара терге түстім. Не қайлай алмаймын, не кәлемімді қайтара алмаймын. Ұзақ арпалыстым. Таңертең ұлым ертесімен жұмысқа шығатын. Тасырлатып коридордың жарығын жаққаннан кейін ақырындап жылыстап жоқ болып кетті. Есімді әрең шинап, орнымнан тұра бергенім сол еді, аяқ астында жатқан пышақтың сабы мұздай болып тиіп, ойымды сергітіп жібергендей болды. Қанша уақыт арып алғанымды білмеймін. Үйдегілердің менен басқа еш қайсына көрінбейді бұл қарадам. Тек мен ғана көремін оны. Талай молдаларға шықтаттым, пайдасы болмады. Сол маған ғана көрінетін адам кім болды екен? Мен үшін сол жұмбақ. Қиналып кеттім. Не істеймін? Сұлба болып көрінетін, қара шляпа киген, қап қара, шапан киген қап қара адам кім болды екен? Құрметті көрермендер, пікірлеріңізді күтемін, кеңес берулеріңізді өтінемін. Авторы белгісіз. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.